Ассаламу алейкум. Бүгін бізде 2-тер мотор разборда. Объем 2.7. Біраз Toyotаларда жүреді. Toyota Prado 120, Toyota Prado 150, Toyota Hilux, Toyota Fortuner, Toyota Hiace'та тұратын мотор, 4 цилиндрлік. Осындай заттары бар. Барлық головка, блок, поддон, маслонасос, алдыңғы цептер де бар комплекті. Если заттар қажет болатса, жазып хабарласамыз. Доставка жағын барлығын ұйымдастырып береміз.